Облыста су тасқыны басталғалы бері 2000-нан астам үй су астында қалды. Петропавл ауыр машина жасау зауыты су басқан аумақта қалған адамдарды, мародерлерді үй жануарларын анықтау үшін дронмен қамтамасыз етті. Нәтижесінде осы құрал арқылы құтқарушылар 15 адамды аман алып қалды. Бүгінде Петропавл ауыр машина жасау зауыты әртүрлі модельдегі 4 дронды қолданысқа берген. Оның көмегімен төтенше жағдайлар департаменті мен полиция қызметкерлері Заречный кентінен суда қалған 15 адамды тауып құтқарған. Мы производим съемку затопленных территорий. Біз суға кеткен жерлерді дронмен видеоға түсіреміз. Кейін сол видео арқылы барлық керек мәлімет талаламыз. Сонымен қатар бұл дрон 5 келі салмақты жүк көтере алады. Түнде қараңғыда айналаны жақсы көрсетеді. Мысалға осы дрон арқылы Заречный кентінен 15 адам табылды.